Армысыздар, эфирде әлеует бағдарламасы студияда Назым Дәуіталіқызы. Баршаңызды Конституция күнімен құттықтай отырып, еліміздің әлеуеті арта берсін дегіміз келеді. Кәсіпкерлердің банктерге жолдаған несиелік өтінімдерінің көлемі бөлінген 100 миллиард теңгеден 28,8 миллиард теңгеге асып кетті. Мақұлданған өтінімдер көлемі 79,6 миллиард теңгені құрады және екінші деңгейлі банктердің қарауында әлі де 49,3 миллиард теңгенің 169 жобасы бар. Бұл туралы Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры хабарлайды. Байтерек және Даму қорының мәліметтеріне қарағанда ұлттық қордан бөлінген қаржының 61,2% игерілген. Мақұлданған жобаларды есепке алғанда бұл көрсеткіш бөлінген қаржының 79,6%-на тең. Аймақтар бойынша алдыңғы орында Астана тұр, мұнда 16,7 миллиард теңгенің 31 жобасы бойынша жұмыс атқарылуда. Алматы облысында 9,7 миллиард теңгенің 22 жобасы, Павлодар облысында 4,7 миллиард теңгенің 19 жобасы мақұлданған. Азық-түлік өнімдерін өндіру саласы бойынша 17,6 миллиард теңгенің 91 жобасы, құрылыс материалдары өндірісі бойынша 15,5 миллиард теңгенің 58 жобасы қолдау тапқан. Банктер өңдеу өнеркәсібі саласында 352 жобаны қаржыландыруды мақұлдаған. Олардың жалпы сомасы 79,5 миллиард теңгеден асады. Қазақстан Тәжікстанның негізгі инвестициялық және сауда әріптесі. Соңғы 8 жылда Тәжікстан экономикасына салған инвестиция көлемі 500 миллион долларға жуық деп хабарлайды BNews.kz. Тәжікстанның инвестиция және мемлекеттік мүлікті басқару жөніндегі мемлекеттік комитетінің мәліметінше, өткен жылы ел экономикасында қазақстандық инвестиция көлемі 24,7 миллион доллар болса, биыл бірінші жартыжылдықта 17 миллион доллардан асқан. Екел банк секторы кәсіпкерлік, өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы мен басқа да салалар бойынша байланыс орнатқан. Тәжікстанда қазақстандық капиталдың қатысуымен 50-ден астам кәсіпорын ашылған. Көрші елдің статистика агенттігінің мәліметтерінше, 2014 жылдың алғашқы 6 айында Қазақстанмен тауар айналымы 414,5 миллион долларды құраған. Өткен жылдың қорытындысы бойынша екелдің тауар айналымы 711,2 миллион доллар болып, Қазақстан сауда-саттық бойынша негізгі әріптестердің үштігіне енген. Биыл Қостанай облысында білім беру нысандарының құрылысына 700 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Бұл туралы облыстық білім басқармасы мәлімдеді. Соңғы 10 жылда аймақта жалпы 13,5 миллиард теңгеден астам сомаға 34 білім беру нысаны салынып, қайта жаңғыртылды. Сондай-ақ 10 миллиард 332 миллион теңге сомасына 20 мектеп, 2 миллиард 162 миллион теңге сомасына 10 балабақша, 878,8 миллион теңге сомасына 3 жатақхана салынды. Ағымдағы жылы білім беру нысандарының құрылысына барлық қаржыландыру көздерінен 701 миллион теңге бөлінді. Францияда жұмыссыздардың саны жаңа максимумға жетті. Еңбек министрлігі 3 миллионнан аса француз жұмыссыз ретінде тіркелгенін мәлімдеді. Бар жоғы 2 айдың ішінде бұл сан 26 мыңға өскен. Франция еңбек министрлігінің таратқан мәліметтеріне сәйкес, айналдырған жарты жылдың ішінде жұмыссыздық деңгейі осымен 9-шы рет күрт өсіп отыр. Ресми сандарға назар аударсақ, Францияда 3,42 миллион азамат жұмыссыз жүр. Бұл әлемнің ірі экономикаларының бірі болып табылатын Франция үшін тым жоғары көрсеткіш. Жұмыссыздық еуроаймақ пен Францияда жалпы ішкі өнімнің тұралап қалуынан туындап отыр деп мәліметті еңбек министрі Франсуа Репсаман. Француз көшбасшысы бұған дейін мемлекет есебінен жаңа жұмыс орындарын ашып, жұмыссыздарды еңбекпен қамтуға уәде еткен болатын. Алайда сарапшылардың пайымынша бұл әрекет мемлекет қарызын еселегеннен басқа пайда әкелген жоқ. Биыл екі ұшағынан айырылған Малайзия Airlines әуе компаниясы үлкен шығынға батып отыр. Ағымдағы жылдың 2-ші 90-да оның шығыны 97,2 миллион долларға жетті. Өткен жылдың дәл осы уақытында компанияның шығыны 2 есе аз болған, яғни 55,6 миллион долларды құраған деп хабарлайды Әл Арабия. Әуе желісі қызметкерлерінің айтуынша мұның басты себебі биыл бірінен соң бірі болған ірі ұшақ апаттары. Осының салдарынан билеттерді брондау 6,7%-ға төмендеп кетті делінген компания хабарламасында. Қазір Малайзия Airlines Малайзия үкіметінің инвестициялық қорынан көмек күтіп отыр. Әуе тасымалдаушысы екінші жартыжылдықтағы қаржы нәтижелері бұдан да нашар болуы мүмкін екендігін жасырмайды. Әзірге айтарымыз осы. Хабарымызды 24 кезет сайтынан да көре аласыздар. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.